Баршаңызға қайырлы күн достар. Мен бүгінгі видеомда қазіргі таңда хитке айналып жатқан жаңа жылдық оформлениеге арналған осындай үлкен көлемді бантиктің жасалу жолын үйрететін боламын. Егер видеом ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып қоюды ұмытпаңыздар. Ол үшін ең алдымен бізге поролон керек, яғни губка керек осындай, және мата керек. Мен перденің матасын алдым, қайшы, ыстық клей, хомут керек болады. Поролонды өзімізге керек өлшемде кесіп алатын боламыз. Мен үлкен көлемді бантик істеймін, және осындай ортасын байлауға осындайды да кесіп алатын боламыз. Матамызды осылай үлкен етіп жайып алдық, теріс жағын. Бетіне жаңа қиып алған поролонымызды орналастырамыз. Жиегінен осы видеодағыдай көлемдей артық қалатын қылып, барлық жағынан артық қалдырып, қиып алатын боламыз. Міне мен қиып алдым, енді ыстық клейдің көмегімен осылай видеодағыдай етіп жабыстыратын боламын. Ыстық клей тез кебеді. Міне осылай барлық жағын ыстық клеймен, поролонымызды матамен орап шығатын боламыз. Орап алдық, енді екіге бүктеп, қақ ортасын белгілеп сызып аламыз. Және бір жағын осылай қайырып, қолымызбен гармошка жасап, 2-3 гармошка жасап, қатты қысып, хомутпен байлап алатын боламыз. Міндетті түрде ұзын хомут керек екен. Менде хомутым кішкентай болып қалып, матаның қиындысымен байладым. Екінші жағында дәл солай гармошкілеп байлап шығатын боламыз. Міне байлап алдық. Енді ортасын жасау үшін бағанағы қиып алған поролонымызды үлкен бантикті қалай қаптадық, солай артық қылып қиып қаптайтын боламыз. Міне қаптап, ортасынан тартып отырып, ыстық клеймен мықтылап артқы жағынан жабыстырып тастайтын боламыз. Міне жабыстырып тастадық. Шамалы кепкенше күту керек. Әйтпесе ашылып кетеді. Міне енді артық қалған матамызды екіге бөліп, өзіме керек ұзындықта осылай қиып алдым, және қиып әдемі етіп төменгі жағына кіргізе отырып ыстық клеймен бекітіп тастайтын боламыз. Және сәндік үшін астыңғы жағын осылай қиғаш етіп қиятын боламыз. Сол кезде бізде өте әдемі, үлкен көлемді жаңа жылдық декорға арналған бантик пайда болды. Пайдаларыңызға жарасын.